Ақшты Миссури штаты университетінің президенті Тим Вульф отставкаға кетеді. Оған жоғарғы оқу орнында тоқтамастан өткен ереуілдер себеп болды. Қара нәсілді наразы топ білім ошағында өзге студенттер тарапынан нәсілді кемсітушілік көрсетілетінін айтып қынжылады. Келушілердің айтуынша, мұны білген ұстаздар мен университет басшылығы еш әрекет жасамай қол қусырып қарап отыратын көрінеді. Енді ашуға мінген жастар алдағы демалыс күндері студенттік құраманың америкалық футболдан өтетін жарысын болдырмай ереуілін жалғастыратынын айтып жария етті.